Ағымдағы жылдың бірінші қыркүйегінен бастап елде халық санағы жүргізіледі. Санақ дәстүрлі түрде әрі онлайн форматта өтеді. Павлодар облысында алғашқы кезең басталды, оған 200-ден аса адам тартылған. Алғашқы кезеңде арнайы оқытылған санақшылар үй-жайларды аралайды. Облыс бойынша бірінші кезеңге 225 адам тартылды. 10 жылда бір өткізілетін санақтың биылғы ерекшелігі жүйе автоматтандырылған. Осы жылы өтетін халық санағының ерекшелігі санақты өткізу процесі толық автоматтандырылған. Оған заманауи сандық технологиялар енгізілді. Биыл азаматтарға сауалнама парақтарын онлайн режимде өз бетінше толтыру немесе үйді аралау кезінде офлайн толтыру мүмкіндіктер ұсынылуда. Ал 1-ші қыркүйектен бастап санақ.gov.kz арнайы сайты іске қосылады. Онда қазақстандықтар 15-ші қазанға дейін онлайн тәртіпте сұрақтарға жауап бере алады. Жүйе 24 сағат бойы қолжетімді болады. Бұдан бөлек ұлттық санақ сұрақтарына айту қосымшасы арқылы жауап беруге де болады. Ал дәстүрлі үздіксіз санақ онлайн санақтан өтпеген азаматтарды қамту үшін қажетті санитарлық нормаларды сақтай отырып 2021 жылдың 1-ші қазанынан 30-ші қазанына дейін жүргізілетін болады. Дәстүрлі кезеңнің жаңашылығы интервьюерлер үй аралау кезінде электронды планшетті қолданады. Бұл санақ жүргізетін қызметкерлердің еңбек шығынын төмендетуге, мәліметтер сапасына адам факторын ықпал азайтуға мүмкіндік береді. Халық санағының тіркеушіні келесі белгілі арқылы анықтайсыздар. Тіркеушінің куәлігі Қазақстан Республикасы стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігінің ұлттық статистика бюросының Павлодар облысы бойынша департаментінің бөлімінен расталған және халық санағының логотипі бар көк түсті портфель және көк түсті суық күндері көк түсті шарфтар болады. Айта кетейік, халық санағы елдегі халық санын анықтау ғана емес, халықтың білім деңгейін және басқа да әлеуметтік жағдайын нақтылауға бағытталған. Биылғы санақ парақтарында 87 сұрақ жазылған. Біздің елде халық санағы 10 жылда бір рет өткізіледі. Биыл оны өткізуге республикалық бюджеттен 8 миллиард теңгеден аса қаражат бөлінді. Самал Қалиқызы, Ертіс ақпарат.